Алдында icon тартып киргиздик. Яны фонт ausumду колдонуу үчүн мын жерден киргизсеңиз болду. Яны CSS-ын киргизесиз. Бунун ичинде сөзсүз CSS менен бирге, яны мына CSS дегенди киргизсек болду. Бизге калганынын керек жок. Калган CSS-тин керек жок. Тек гана ошо CSS керек. Adeyi osunday toltay kirgizip koygam. Odan web fonttar kerek, yani nadar tügel fonttar. Osun ichinde mana fonttar kerek. Brand, regular, solid degen 3 türlü font bar. Onun mine ar türlü formattar. EOT, SVG, TTF, WAV degen 4 türlü format bar. Ne karasanız ichinde mınanday. Ал энди бизге кереги булай экен. Реңдерин кан өзгөртө салайк, биз көп өзгөрсөңүз бек койук. Нан рең көккө, анан реңин кызыл өзгөртөйк. Рең өзгөрткөндү билебиз, bootstrap'тын ичинде. Utilities text осун иш жок, color'тын ичинде экен го. Text danger дегенде апарып мынаны берип тастайк. Да, енді анаған қайсы реңді берейік. Инфо дегенді берейік, осы оны ұқсап болады екен. Міне, ұқсас болды. Енді біраз мынадарға маржин беріп қойық. Margin right 3 deyin. Mınağı da bireyin. Margin right 3. Da biraz aral kaldı. 3 lükkün oksayt. 2. 2 dəl ekin. Yendi bizge ne gerek? No home, нағын home демек, ат берейк. Блок бет болсын. Блок деп жазайық. Жоқ, пост деп жазайық. Post мені менеджер деп жазайык. Яғни пост өзгертуші соосун осун басқан кезде осы жерге келет. Және мынаған пост create деп жазып қояйын. Нам пост листі сырайын. Create post deyin, o deyim nağın edit post deyiz alayın. Şöyün üstürlü objası alayık, alınla drop down deyin, alıp tastayın. Alınmen karapayım jasap kürek biz. Sosun index html'ımız post list kabaratın bolsun. Biz bunadan html kürek. Buna bolsa create html болсын. Ал мынау болса edit html болсын. Мынау
барган кезде пост лист индекс HTML-га барсын. Ал мынау create HTML-га барсын. Но edit HTML-га барсын. Biz hazır barlığın statik web beti, yani jıljımaytın web beti jasap jatırmız. Al endi dynamic, yani jıljımalı web betin onu backend'in üyrüngünde, yani site'tin artkı jaq tilderin üyrüngünde misalı. Osu JS'pende jazuğa da bulat. Node.js üyrüngüngizde, nemese C#, PHP siyaqtı tildermen, Python degen siyaqtı tildermen jazuğa da bulat. Onu sol kezde bırak görüyoruz. Al endi korek admin index HTML'da tur. Neye varmaydı? Create HTML. Барлык индекске тууралантыра экен. Биз мына ушул лид көшүрүп, ошону да барып тастайк. Мынадагы лидерде булай. Энди керек не? Астыңкы жагына карасаңыз болду. Мына астына карасаңыз, мен жерине карап отуруңуз сиз. Nasılsa baran gizde create html edit html deyip sizden bağıtın görsetip dur. Ben hazır mınanı altındağı sizleri görsetken leaf server deyip men aşıp oturum. Sonduktan localhost bop görünüt nemese 127.0.0.1 deyip IP adres 5500 деген порт, соның ішінде беген деген біздің фолдер, соның құжат қалтасы, яғни сайттың түп құжат қалтасы, оның ішінде create деген HTML соған бағытталып тұр. Но edit деген HTML да. Не create дегенге бар, create-ке барды, edit, post. Да. Енді шөн тұр оқсамайды. Create-ті тағыртырлығып жазамыз. Bunun içinde oksası navigation loop oksası bolat. Odan keyin now oksası bolat. Admin table degen tura bersin. Onun içinde show search degen bar. Bunun keregi jok. Biz osunu alıp tastayık. Және мынаны алып тастайық. Одан кейін мынанда page name-нің де керек жоқ. Яғни міне create болған кезде мынау ғана қалды. Енді осы жерге бізге енді Bootstrap-тан не керек? Біз form істетеміз. Form қайда тұр екен? Компоненттің ішінде болады. Form істеп тұр. Осының ішінен bir құрылым әке болайық. Не форм груп істетек бұған. Форм кірді дейді. Бұны әзір істетпей қойық. Форм жау дейді. Надар түстетпей қояйық. Бізге мынау ерекше үйлеседі екен. Жаңа көшіргенімізді апара салайық.
da bardık. Mınanday boldu. Bul example label'imiz makalanın takırıbı. Title jani na placeholder деген де өзгертіп тастайық. Мына артынан көрініп тұратын жазу жазғанда жоғалып кетеді. Bunu da özgörtüge bulup, bunu placeholder deyit. Hayda türken, da türken. Takırıp yazımız deyin. Takırıp. Yaz deyin. Da takırıp yaz deyip dur. Takırıptan keyin. Başka ne var? Altında o takırıp bar bolatın odan keyin description yaz deyin. Onu input emes tekstler yazsın. Bunda mınandай болды. Type text деген алып тастайын. Басқа ұқсас болады. Мынаған placeholder-ны өзгертейік. Мазмұн жаздық бірақ. Енді тақырып, мазмұн, одан басқа не керек? Мен жерден қарап көрейік, басқа не адам нәрселер бар екен. Не жерге? Select дегенін бір ақ білейік, соның кішкенесін ақ білейік. Мында келді. Яғни мынадан бірнеше талдаушы қосуға болады. Мында. Одан басқа не керек болсын? Нау керек болсын. Яғни, бұған айтайық. Бас суреттік. Жоқ, мақаланың суреті. Бұлда форм групптың ішінде админ форм групп жазсалық. Бұған типі дейік, яғни type деп жазсалық. Және басқа бізге не керек? Әзірше осылар болсын. Өстіп сақтай салатын болайық. Енді бізге батырма керек. Батындардан табамыз.
bizge info batırma gerek bolsun. Bit class beres alayık. Form crop degen classdi berek de osun ichine batırma jasalayık. Anağan submit деп жазбайын, яғни тапсыру. Мында яғни осы старт толтырып болғаннан кейін мақаланы шығара салатын болайық. Шығара салған кезде мына жақтағы post list-тің ішінен көрінетін болсын. Одан кейін біз мына post list-та тағы не жазамыз? Description, content, manage деп Buğan jaña type dostuq. Biz type-ta da jazsalayq. Onu mın jerge title jerge type dep jazayq. Osın köşürip alayq da. Son ne type-ı da bar bolsın. Енді өзгерту. Өзгерту менен осы ерекше ұқсап кетеді. Яғни қосу екі ұқсайды. Өзгерту де болса, бір артықшылығы өшіру деген бар болсын. Яғни міне пост бетіндегі мына өшіру осы да бар болсын. Онда мына create деген ішіндегіні На контейнер осыны көшіріп алайық. Осыны жерге шаптайық. Содан не дейді дегенге барайық. Не? Create пен оп ұқсас болды. Осы жерге мынаны алып тастайын. Тапсыру және тапсыру деген өзгертіп болған соң тапсырып беру. Ал енді он жанда тағыр батырма болсын. Өшіру деген бұл инфо емес, danger болу керек. Яғни міне қып-қызыл Одем надарға тапсыру дегенге бір айконына келейік. Icon жақсы екен. Мында келді. Бұған тағы бірдеңе бере салайық. Margin right. 2 дей салайық. Не оң жағына біраз орын қалсын. Және мына delete дегенге де берейік. Бұған delete дегенге алдындағы өзіміздің индекстің ішіндегі delete дегенді өшіру дегенді білейік. Осы өшіру келді, бірақ мына жерде көрінбей қалды. Не себептен дегенде мынағанда text danger деп беріп тастаппыз. Оны алып тастайық. Және мынаған margin right 2. Біткен кезде жақсы болмай қалған. Бит өзгертуге келеді. Бірақ мына жерден біз битті беріп тастайық. Текстерия
Мынан айтайык. Жаус неше қатар? Әдеп мәні 10 қатар болсын. Мында өте үлкен екен, 7 қатар болсын. Create-тің ішінде де сөйтіп жазып тастайық. Да. Содан кейін енді неменесі қалды? Мына жерде ID-ін көріп отырмыз керек. Title-дың басында ID-ін қойып қояйық. Ал create-тің ішінде ID жоқ, өйткені жаңадан құрып жатсыз. Серверге бара қоймаған. Сондықтан болған форум группен біреу жазайық. Sosunlağan ID deyip beyin. Bunun ID'ni özgürtüğü kelmeyit. Buğan disabled deyip berip tastayın. Jäne buda da disabled deyip class bar bolatın. Mine geldi. Yani özgürtüğü kelmeydi. Buğan takırıp jazayımız. Placeholder'ın alıp tastayın. Nemese bit post menge ten kıp tastasanız boldı. Buğan aytayık. Value de beresi sak boldı. Nöldük beyin. Hazır iştene jok koy. Ne betin jasau negizine boldı. Да біз қарапайым кішкентай бір нәрсе жасадық. Енді GS бөлігін келер сабақта көрейік. Әзірше бетін жасау осымен бітсін.